сәлеметсіздер ме? Бұл HTML CSS JS сабақтарының 37-ші бөлімі. Бүгінгі бөлімде біз JavaScript тіліндегі switch операторы жайлы айтып кететін боламыз. Жалпы switch операторы қысқаша таңдау операторы деп атап кетсек болады. Өйткені ол берілген мән арқылы қажетті андай кодты орындайды. Жалпы оның синтаксисі былай, осылай жазылады. И енді бір практика жүзінде бір мысалды келтіріп кетейік. Мына жерде мысалда так, чуть-чуть кішірейін. Мынаны қазір сақтап экранды ашатын болсақ, бізде так, код. Міне мына жерде админ панельге жіберу деген сөз шығып тұр. Ол неге өйтіп шығып тұр дейтін болсақ, бізде мына жерде жалпы switch-те біз мынандай аргумент ретінде бір мән беріп кетеміз. Ол айнымалы арқылы мен мына жерде админ деген сөзді беріп тұрмын. И одан кейін мынандай синтаксисі оның кейс арқылы жазылады. То есть кейс қандай мәнге тең, соны таңдау керек. И егер мына жерде мына админ деген мәнге тең болғандықтан мына жерде console.log мынау сөзді экранға шығарып тұр да, то есть мына админ панельге жіберу деп. И потом break деп соны тоқтатып отыр дальше кодтың орындалуы. Егер де қазір қараңыздар мен мерге guest дегенді жазатын болсам, то есть қонақ дегенді білдіреді. И мына қонақ парақшасына жіберу деген сөз шығып. Ал егер де модератор жазатын болсақ, ондай болса мына модератор парақшасына жіберу деген шығады. Мына жерде мысалға егер сіздер бір әріп қалдырып кететін болсаңыздар, ондай болса мына дефолт деген сөз шығады. Мына жүйеге кіруді сұрау деп. Өйткені мына жерде именно мынау мынау мен мынау сөзбен мына сөз екеуі тең болмай тұр, өйткені бір әріп қалып кеткен. Сондықтан да осындай қатені так, мен мына точкасы сонауға апсыншы надо. Так, мына модератор парақшасына жерден сөз шығып тұр. Егер де қараңыздар, мына жерде бір басқа бір мән кездескен кезде мына дефолт деген орындалады. То есть дефолт деген по умолчанию деген білдіреді. То есть егер де мынандай ешқайсысы орындалмаса мына жерде, олай болса мына дефолттың ішіндегі код орындалады дегенді білдіреді. Так, одан кейін біз мынандай break операторын қалдырып кететін болсақ бір жерде, қазір мысалға мынаны копирует етіп тексеріп көрейік. Егер де біз бір мына жерде мына break дегенді қалдырып кеткенбіз, то есть мына жерде обязательно кейстен кейін андай кейстің ішінде break деген болу керек, типа осындай ненің соңы дегенді білдіреді. И егер сізде сіз мынандай осы break дегенді мына жерде жазудың орнына қалдырып кететін болсаңыздар, ондай болса мынау астындағы мынау код орындалып кетеді. То есть мына кейс мына жерде мәні 0 болып тұрса да по-любому мынау оператордан кейін мынау орындалып кететін болады. Егер де қазір қараңыздар мынаны ашып қарайтын болсаңыздар, экранға 0 1 деген сан шығып тұр. Ал егер де мына жерде брейкті қоятын болсақ, ондай болса мына 0 деген ғана орындалып тұр да, және дегендей 1 экранға шығып тұрған жоқ. Сондықтан да мынандай брейкті жазуды обязательно біліп, ой, қалдырмай жазып кетіп жүру керек, өйткені ондай болса мынандай біздің астында код екеуі араласып қатарынан орындалып кететін болады. Одан кейін мынау кейстің ішіне кейстерді біріктіріп жазуға болады. Мынау мысалдағындай, егер де қазір мынаны жазып қоятын болсақ, міне мына жерде типа күн беріліп тұр, қандай күн екені. И сода именно мысалға мына жерде қараңыздар, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, үш кейстің мәнін бір ғана код үшін жазуға болады. То есть мына жерде егер бірнеше кейс мәнге бір ғана код блогын орындау керек болатын болса, міне ал мына жерде сенбі, жексенбі деген мән кездескен кезде демалыс күн деген шығарады да, ал қалғанына 5 күн кездессе жұмыс күні дегенді шығарады. И мынау егер ешқайсысы орындалмаса, мына типа қатесіз жазбағаныңызға көз жеткізу керек. Енді қазір экранға ой ашып көрейік, тексеріп, міне жұма деп тұр, значит міне жұмыс күні деген экранға шығып тұр. Егер де қазір қараңыздар, мен сейсенбі деп жазатын болсам, ол кезде де жұмыс күн деген шығып тұр, өйткені мына жердің кейстары орындалып отыр. Егер де мен қазір барамын да енді сенбі дегенді жазатын болсам, ондай болса мына демалыс күн деп тұр. Ал жексенбі деп жазатын болсам, ол кезде де демалыс күн деген орындалады. Ал бейсенбі десек, уже жұмыс күн деген экранға шығады. Ал егер де бір
қатесіз жазып қоятын болса, қате жазып жіберсек, мына қате жазбағанды көрсеткіңіз. То есть мына бізде аптада өзі 7 күн, сен басқа қандай күн тауып тұрсың деген мағынада ғой. Жалпы осылай кейсті, switch кейсті осылайынан жалпы бірнеше мәнді бір ғана неге жазуға болады. И одан кейін егер біз бір кейстің ішінде бірнеше оператор жазуға болады, мысалы мына жерде қазір қарайтын болсаңыздар, біз андай тіпті толық копи еттім өзі. Так, міні. И қараймыз, мен 0 деген мәңгінің жанында біз андай сразу екі түрлі команда жазып кеткен. То есть мына жерге код, бірнеше код жаза берсеңіздер болады. То есть қатарына мына жерде ше. Ол дұрыс орындалай береді. То есть просто егер бағана бірінші мысалдардағындай біз бір-бір командадан жазып кетіп жүрдік қой. Соны просто бірнеше жазса қалай болады деген сұрақ туындаса, просто Юсуф әшен астына түсіріп жаза бересіздер. Одан кейін мына жердегі switch кейстің ішіне қабылдайтын мән қатаң түрде тексеріледі. То есть ол не мағына береді десеңіздер, қараңыздар, бізде қазір мына жерде ешқандай код орындалмайтын болады. И мына ешқандай мән сәйкес келмейді деп тұр. Хотя на самом деле біз мына жерде 0 деп жазып тұр. Бірақ өйткені бұл код не үшін мынау кейс орындалмады деп ойлайтын болсаңыздар, өйткені мына жерде мынаның типі, мынау x деген айнымалының типі, мына string, қараңыздар, x ға барып қарасам, x let x string деген типке тиесілі болып тұр да, соның кесірінен бізде мынау код орындалмайды. То есть ол үшін біз мынаны 0 десек қана орындалады. То есть екеуі бірдей болу керек. Ал бүйтіп 0 деп жазатын болсаңыздар, ондай болса ешқашан орындалмайтын болады ол. Так, не болып қатып қалды мынау. Міне ешқандай мән сәйкес келмеді деп тұр. То есть мына дефолттың орындалады. То есть дефолт айтып кеттік, ол мынау үстіндегі мәндер сәйкес келмеген кезде жазылатын код. Қысқаша осы, то есть switch операторы как бы өз алдына бір жеке бір тақырып сияқты болып тұр. Сондықтан да осы қысқаша сабақ болды. Келесі оқығанша сау болыңыздар.